Қайырлы күн, басты ақпаратқа арнап жұмысын жалғастырады. Студияда Марал Байғара. СК фармация басшысы Берік Шәріп және әлеуметтік медициналық сақтандыру қоры басқарма төрағасы Айбатыр Жұмағұлов қызметінен босатылды. Бұл туралы Денсаулық сақтау министрлігінің баспасөз қызметі хабарлады. Еске сала кетсек, мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев үкіметтің кеңейтілген отырысында әлеуметтік медициналық сақтандыру қоры мен СК фармация басшыларын жұмыстан шығаруды тапсырған болатын. Қызылордада заңсыз дәрі-дәрмек айналымының жолы кесілді. Облыстық экономикалық тергеу департаменті лицензиясыз емдеу препараттарын сату дерегін анықтады. Медициналық мекеменің мейірбикесі коронавирус инфекциясын емдеуге қолданылатын дексаметазон дәрісінің бір ампуласын 1500 теңгеден саудаламақ болған. Қазіргі таңда арнайы мониторингтік топ облыстағы барлық денсаулық сақтау ұйымдарын тексеруге кірісті. Алматы халықаралық әуежайына Ресейден дәрі-дәрмек тиелген тағы бір ұшақ келіп қонды. Бұл жолы 30 тоннаға жоқ препарат жеткізілді. Қазіргі кезде елімізде тапшы болып тұрған азитромицин, мерапинен, гепарин, фрексепарин сынды вирусқа қарсы және дене қызуын басатын дәрілер келді. Еске сала кетейік, кеше түстен кейін Алматыға дәл осындай жүкпен алғашқы ұшақ келіп қонған болатын. Сонымен бір тәулікте Мәскеуден 45 тоннадан астам дәрі-дәрмек жеткізілді. Мұның барлығы еліміздің өңірлеріндегі дәріханаларға таратылады. Ал алдағы екі айда сұранысты толығымен қамтамасыз етуге жеткілікті дейді қала басшылығы. Ал келесі аптада Үндістаннан дәрі-дәрмекпен тағы екі ұшақ ұшып келуі тиіс. Денсаулық сақтау министрлігі таратқан соңғы ақпарға сай, елімізде коронавирус жұқтырғандар саны 56455-ке жетті. Ал індеттен сауығып шыққандар 31815, 264 науқас қайтыс болды. Карантин кезінде суға шомылуға рұқсат жоқ. Қалайда солтүстік Қазақстан облысында мұндай шектеуді елемейтін азаматтардың саны артып отыр. Осыған байланысты төтенше жағдайлар департаментінің мамандары мен полиция қызметкерлері Есіл өзені бойында кезекті арнай рейд ұйымдастырды. Азаматтардың көбі жасырынып рұқсат етілмеген жерлерде суға түсіп жүргендер белгілі болды. Шара барысында оларға ескерту жасалды. Ал келесі жолы әкімшілік айыппұл салынатын болады. Жалпы өңірде суға шомылу маусымы басталғалы бері жағалауда ішімдік ішкен 100-ден астам азамат жауапқа тартылған екен. Адамдардың көбі біздің ескертуімізге түсіністікпен қарайды, алайда агрессивті түрде қабылдайтындары да жоқ емес. Сондықтан рейд өткізіп, азаматтар арасында түсіндіру жұмыстарын жүргізіп тұрамыз. Біздің өңірде 2000-ден астам көл бар. Олардың барлығына құтқарушыларды бекіту мүмкін емес. Сондықтан тұрғындарға сақтық шараларына баса көңіл бөлу керектігін ескерткіміз келеді. Жаһан жаңалықтарымен жалғастырсақ, Иранда осы аптада екінші рет коронавирустан көз жұмғандардың тәуліктік көрсеткіші бойынша рекорд орнатылды. Екі жағдайда да вирус құрбандарының саны 200-ден азаймай тұр. Эпидемиологиялық ахуал бірқатар діни шараларды өткізуден кейін нашарлап кеткен. Одан бөлек, кісі көп жиналатын орындардың қайта ашылуы да кесірін тигізсе керек. Сөйтіп, қазір бұл елде әр 33 секунд сайын бір тұрғын коронавирусты жұқтырады. 10 минут сайын індеттен бір тұрғын көз жұмады. Эпидемиологиялық ахуалдың нашарлауына байланысты билік халықты қоғамдық орында маска тағып жүруге міндеттеді. Соңғы мәлімет бойынша Иранда коронавирусты 250 мыңнан аса адам жұқтырған. Солардың шамамен 5%-ы індеттен көз жұмды. Тұрғындар қоғам Үндістанның Тамилан штатындағы мейрамханалардың бірінде маска пішінді нан пісірілді. Аспаздар осылайша тұрғындарға бетперде тағу қажеттігін еске салады. Бұл нан парота деп аталады. Оны елдің оңтүстік өңірлерінде көп пісіреді. Әдетте парота етіне көкөністермен қоса беріледі. Жалпы соңғы мәлімет бойынша Үндістанда коронавирусты жұқтырудың 800 мыңнан аса оқиғасы расталды. Солардың ең көбі Махараштра штаты мен осы Тамиландта тіркелген. Біздің маска пішінді нандарымызға онлайн тапсырыстары артуда. Оларды әсіресе балалар сүйіп жейді. Неге маска пішінін таңдадық дейсіздер ме? Өткені әлі күнге дейін көп адам оны тақпайды. Сондықтан біз осы мәселеге көңіл аударғымыз келеді. Боливия президентінің міндетін атқарушы Жанин Аньес коронавирус індетін жұқтырды. Саясаткер өзінің тест нәтижесін әлеуметтік желі арқылы дүйім жұртқа жария етті.
Соңғы кездері таныстарының арасында коронавируске шалдыққандардың саны артқандықтан тест тапсыруды жөн көрдім. Нәтижесі бойынша мені бұл дерт айналып өтпегені анықталды. Осыған орай екі апта карантинде отыратын боламын. Алдағы уақытта денсаулығымды тексеру үшін тағы да тест тапсырамын. Жанин Аньес өзін жақсы сезінетін және жұмысын қашықтан жалғастыра беретінін айтты. Естеріңізге салайық, Аньес бұған дейін парламенттің екінші вице-спикер болған. Елде ереуілдердің ушығуынан Боливия президенті Эва Моралес қызметінен кеткеннен кейін Жанин Аньес уақытша президенттің міндетін атқарып келеді. Грекияны ереуілдер туралы жаңа заңға қарсы жаппай наразылық акциялар жайлады. Олар 40 елді мекенде өткен. Ең ірісі ел астанасы Афинада ұйымдастырылды. Оған 10 мыңға тарта адам жиналып, соңы тәртіпсіздіктерге ұласты. Шара бейбіт түрде басталғанымен артынан кейбір ереуілшілер полицейлерге пиротехникалық заттар мен қолына түскеннің бәрін лақтырған. Ал тәртіп сақшылары оларға қарсы газ бен жарық шу гранаталарын қолданды. Салдарынан 24 адам қамауға алынған. Халықтың ашуға мінуіне таяуда қабылданған заң жобасы себеп. Ол ереуілдер өткізу шектеуге бағытталған. Мәселен, наразылық акциясының тәртіпсіздікке ұласу қаупі болса, полицейлер оған тыйым салады. Билік бұл қоғамдық қауіпсіздік үшін қажетті шара дейді. Алайда қарсы тарап жаңа заң полицейлердің бассыздығына жол беретінін айтады. Мәскеуде курьерлердің ереулі басталды. Дайын тағамдарды тасымалдаушылар жалақыларын ала алмай жүр. Ресейде пандемия мен өзін-өзі оқшаулау режимі басталғалы, бұл саладағы еңбек талаптары айтарлықтай қатаңдатылды. Курьерлер енді өз құқықтарын қорғау үшін бірігіп кәсіподақ құрды. Тілшіміз баяндасын. Коронавирустың кесірінен болған карантин кезінде Мәскеуде курьерлерді батырға теңейтін болған. Олар дайын тамақтан бастап киім-кешек, гаджеттерге дейін үйінен шыға алмайтындарға апарып беріп жүр. Тер төгіп еңбектенгендері неге көбі бір тиын жалақы алмапты. Ақшасыз баспанасыз қалған олар өз құқықтарын қорғау үшін кәсіподақ құрды. Ал олар қызмет еткен ірі компанияның табысы карантинде еселеп өскен. Биылғы жылдың 1-90-ында ғана таза пайда көлемі 1 миллиард 820 миллион рубльге жеткен. Аптасына миллиондаған тапсырыс жасалады. Замай июн тоже не получил деньги. Мамыр маусым айлары үшін ақша алған жоқпын. 15 күн бойы әркімнің үйін жағалап далада қалдық. Курьер кәсіподағы туралы біліп қатарына қосылдым. 60 мың рубльдей жалақы алуым керек еді. Бермеді. Әйелімен ұрсып баламыз. Үйде талғажау қыларлық түк қалмады. Ешкім көмектеспейді. Курьерлерді жаппай жұмыстан шығарып жатыр. Айыппұл салады. Ең кемі 300 рубль, кейде күніне 1000 рубль айыппұл төлеткізеді. Курьерлер сөйтіп шығынға батып жатыр. Жұмыс беруші компанияның баспасөз қызметіндегілер серіктес фирмада проблема туындағанын айтып отыр. Ал жалақыны жақын күндері төлейміз деп уәде берді. Ереуілге шыққандарды қоғамдық ұйымдардың өкілдері де қолдайды. Олар курьерлерді бірігуге шақырып отыр. Қазір жаяу жүріп тапсырысты 6 шақырым қашықтыққа дейін апаратын курьерлер сол еңбектері үшін 150 рубль ғана алады. Егер одан бас тартса, айыппұл төлеуге мәжбүрлейді екен. Когда вижу этих людей, вот этих курьеров, мне их... Курьерлерді көргенде оларды шынымен аяп кетем. Кім білет, карантиндегі дағдарыс кезінде менде сол қызметті жасауы мүмкін олар. Арқаларына сөмкені асып алып, метрода автобустарда жүреді. Жаяу жүрген қажытады олардың сырттан келгенін пайдаланып еңбегін бағаламау барып тұрған әділетсіздік қой. Официальным оценкам 33 миллиона человек. Ресми мәліметке сай елдегі 33 миллион адамға жалақылары толық мөлшерде төленбейді, немесе мүлдем ала алмай жүр. Айлықтарын талап етіп келген қызметкерлерге сіздерді бірінші рет көріп отырмыз дегенді айтады. Мұндай бір күндік фирмалар осы күндері елде көп болып кетті. Еңбек федерациясы өкілдерінің айтуынша, курьерлердің ереуілге шығуына жүйелі проблема себеп. Пандемия жағдайында өзге де қызмет салалары дағдарысқа ұшырауы мүмкін. Жұмыссыздық деңгейі күрт өсіп кетті. Кәсіподақ қызметкерлерінің бағалауынша мамырда екі есеге ұлғайған. Бүкіл Ресей бойынша жұмыс орнын жоғалтқандардың қатары 10 миллионға жуықтап қалған. Индира Жылқайдарова, Дана Нұржан, Дмитрий Настиченко, Ресей, Хабар 24. Ел жаңалықтарына оралсақ, Шығыс Қазақстанда 1 шілдеден бастап тұрғындардың қолында заңсыз сақталған қару-жарақ, оқ-дәрі, жарылғыш заттарды сыйақыға қабылдау акциясы басталды.
Бір ерекшелігі бейл карантин талаптарын сақтауға орай өзгешеліктер бар. Тұрғындары полиция ғымаратына сабылмайық, өздері хабарласып өтінші қалдыралады. Ара-қарайға рәсімдеу жұмыстарын тәртіп сақшылары үйінбастырады. Бір аптаның ішінде өңір жұрты жалпы 120 бірлік қару өткізген. Полиция қызметкерлерінің айтуынша, әсіресе Күршім, Алтай, Қатонқарағай, Үржар аудандары мен Семей қаласының тұрғындары ерекше белсенділік танытуда. Мәселен, тек Күршім ауданында 16 қару сияқыға қабылданған. Өскемендіктер де өздеріндегі қару-жарақты өткізуге асық. Өткен жылы қалада шара барысында 30-ға жуық қару тапсырылып, жалпы 2 миллион теңге сияқы берілген. Сияқыны біз үш категорияға бөлініп, ол мылтықтың сапасына байланысты. Бұған арнайы комиссия құрылып, Өскемен қаласы полиция басқармасында. Жамбыл облысы Жамбыл ауданында 10 ауылға су мен газ кіреді. Қазір құрылыс жұмыстары қызу жүріп жатыр. Ауданда осыншама елді мекендерді су және көгілдір отынмен бір жылда қамту бұрын соңды болмаған жағдай. Барлық жобалар жұмыспен қамтудың жол картасы аясында жүзеге асырылды. Құрылыс барысын өңірдегі түсірілім тобы көріп қайтты. Құрылыс қарқынды жүріп жатқан ауылдардың қатарында Қаракемер мен Тастөбе бар. Бұл елді мекендерде табиғи көгілдір отын бұрын мүлдем болмаған. Биыл жұмыспен қамтудың жол картасына еніп, қазір ауыл ішілік газ құбырларын тарту жалғасып жатыр. Мемлекеттік бағдарлама шартына сәйкес жұмысқа жергілікті тұрғындар тартылған. Бір екі айдың көлемі болды осы ауылда жұмыс істеп жатқанда. Газды қалай басталды, содан бері жүрміз ғой осы ауылда газда. Жұмыспен қамту орталығынан бізді осы жаққа жіберді жұмысқа. Біз содан қазір жұмыс істеп жатырмыз осы ауылда. 85 мың жалақымыз бар, уақытылы беріп тұр айлығымызды. Бәрінен де жергілікті тұрғындар ерекше қуанышты. Жұрт құрылыс аяқталып, табиғи газды тұтынатын күнді тағатсыздана күтіп жүр. Газ болған жоқ емес, бірақ көпке дейін созылып қалды. Болат-болат деп біраз жыл созылған. Оған мінекей енді қайтадан қуанышқа бөленіп, ауылымызға газ келетін болды. Суымыз бар, светіміз бар, күндіз көшенің бір асфальттаған. Енді біз қала болмаса да кішігірім қала болып қалдық. Ал Қаратау ауылында биыл ұзақ жылдан бері келе жатқан ауыз су проблемасы шешіледі. Қазір көше-көшеге құбырлар тартылып, терең құдық қазылып жатыр. Қырғыз елімен шекаралас жатқан елді мекен жыл соңына дейін орталықтандырылған таза ауыз сумен толық қамтылады. Қысында қатып қалады, суықта. Әбігер бұл бізде де көліне жоқ. Әр жерден бұлақтан дедің тасиып балдар. Қазір рахмет, көп-көп рахмет. Әрі мына балдарымыз жұмыс істеп жатыр. Аудан бойынша 42 елді мекеннің 20-сы орталықтандырылған таза сумен қамтылған. Сондай-ақ 26 ауыл газ тұтынып отыр. Жергілікті әкімдіктің мәліметінше 2021 жылға қарай аудан 92% көгілдір отынмен қамтылады. Жұмыспен қамту жол картасы аясында биылғы жылы 5 ауыл ауыз сумен қамтылу жоспарлануда. Ол Ақбұлым, Жас Өркен, Қызылқайнар, Бәйтерек және Қаратау ауылдары ауыз сумен қамтылатын болады. Оған республика көлемінде 2,5 миллиард теңге көлемінде қаржы бөлінді. Аудан көлеміндегі елді мекендердің 74.1% толық ауыз сумен қамтылады деген жоспар бар. Қазір Жамбыл ауданында 5 ауылға газ, 5 ауылға ауыз су кіргізіліп жатыр. Бұл жұмыстар жыл соңына дейін аяқталады. Жоспар орындалса, аудандағы елді мекендер таза ауыз сумен 71, ал көгілдір отынмен 85% қамтылады. Руслан Бақытбекұлы, Руслан Ахатілла, Жамбыл облысы, Хабар 24. Солтүстік Қазақстан облысындағы Қызылоба шатқалында туристік бағытты дамытып, бұл жерді сакралды картаға енгізу жоспарланып отыр. Естеріңізге сала кетейік, былтыр археологтар өңірдегі Уәлиханов ауданы аумағында Алтын Орда дәуіріне тиесілі бірнеше кесененің бетін ашқан болатын. Бұл Жошы ханның ұрпақтары тұрған тұрақ болуы мүмкін. Ғалымдар Сілеті өзенінің бойында бұрын көшпенділердің мәдени және саяси орталығы болған деп болжам жасап отыр. Орта ғасырда тұрғызылған кесенелердің қабырғалары күйдірілген кірпіштен жасалған. Қазба жұмыстары кезінде мұнда қолөнер бұйымдары мен ежелгі суару жүйелері табылды. Биыл мамандар қазба алаңын екі есеге арттырған. Бірақ карантинге байланысты жұмыстар уақытша тоқтатылды. Биыл мазарлардың барлық аумағын көріп, оның қабырғалары қалай тұрғызылғанын анықтадық. Шілде айының басында біз сол кезде жерленген адамдардың бетін ашуымыз керек еді, бірақ үлгермедік. Енді болашақта бұл жерде ашық аспан астында музей жасамақ ойымыз бар. Ол үшін қазір жобалық сметалық құжаттар әзірленіп жатыр. Денсаулық сақтау министрлігі таратқан соңғы ақпарға сай, елімізде коронавирус жұқтырғандар саны 56455-ке жетті. Ал індеттен сауығып шыққандар 31815, 264 науқас қайтыс болды.
Әзірге айтарымыз осы, басты ақпаратқа қосулы болсын.